Қайырлы күн, құрметті ағайын. Әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елекеев. Бүгінгі мейманымыз мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі жазушы және қоғам қайраткері Төлен Әбдік. Қош келдіңіз, Төке. Рахмет, қош келдіңіз. Төке, қаз әлем біріншілігі болып жатыр футболдан. Сіз кезіңізде спортпен шұғылданған жас кезіңізде. Көріп жатсыз ба футболды? Ой, түнмен көреміз, ұйқыға алмайды, бәле болды ғой. Қазақстанның командасы қатысып жатса, соған жанкүйер болар едік. Бірақ өкінішке орай олай емес. Ал сіз ойлаңызшы, не себеп, неге вот Қазақстан командасы ойнай алмайды? Оның енді себебі көп болу керек. Жоқ, жағдайымыз қазір жаман емес, ақша бар. Спортты дамыту дегенде бұл ұлттың дамуының бір белгісі ғой. Спортты дамыту үшін үлкен методтар керек, бағыт керек, бағдарлама керек. Бізде әзір сол жақсы болмай жатыр. Бізде сол уақытша табысқа ие болу үшін әлгі легионерлер дейді, сырттан спортшыларды шақыртып, дайын спортшыларды өзіміз тәрбиелеудің орнына сондай бір үрдістер әлі қалмай жатыр. Соған да байланысты болу керек, бізде Қазақстанда спорт баяғы совет үкіметінің кезінен ілгері кетті деп айту қиын. Соның бірі осы футбол. Төке, бүгінгі қоғамның беталысы, сіз жазушы ретінде, қоғам қайраткері ретінде несімен сүйіндіреді? Соған несімен күйіндіреді дегенді де қосып айтсаңыз? Жоқ, әуелі сұрақ берді, содан кейін. Иә, қоғамның бағыты даму деген енді үлкен нәрсе ғой. Оның әртүрлі сол нелері бар. Сфералары бар, саяси бағыты бар, экономикалық, рухани дегендер. Енді жазушы болғаннан кейін сол ұлттың рухани жағына көбірек өлеміз ғой. Осы тұрғыдан келгенде енді қазақтың ішкі әлеміне тәуелсіздік әсер етпеді деп айта алмаймыз. Ол енді шындық. Кешегі совет өткен кезіндегі 60-70 жылдары қазақ пен бүгін қазақтың айырмасы бар. Қазақ тәуелсіздікті таныды, ол кездегі психологиядан лаздап құтыла бастады, үкімет жарлық айтты, үкімет асырайды деген дағдыдан тайып, психологиядан кетті, өз тағдырым өзімде деген секілді пайда бола бастады, мұны мойындау керек. Бірақ десек те осы сол заманда қалыптасқан советтік санадан әлі құтыла алмай жатырмыз. Ол енді сананың өзгеру деген қиын зат болу керек. Сол баяғы большевиктердің сойыл соққандарды ұлықтау, көкке көтеру, билікке жағымпаздану, жарамсақтану, жасқаншақтық, бейімшілдік осы әлі бойымызда кетпей жатыр. Осыларды көріп отырып, кейде тіпті не күйінеріңді, не сүйінеріңді білмейсің. Әрине, сүйінетіндер де заттар бар шығар, жаңа ұрпақ келе жатыр. Олар қалай болғанда да ертең қолдарында билік тигеннен кейін басқаша ойлауы мүмкін. Жалпы халық бүгінгі заманға сай болу керек қой. Бүгінгі заманға сай болмайынша көшті қаласың. Ол енді анау бар ғой, мынау бар ғой деп шүкіршілік ете беру деген ол ондай психологиямен көшкелесу қиын, өйткені өркениет көш деген ол бір зулап бара жатқан пойыз секілді ғой. Енді онсыз да қалып қойған халықпыз кезінде, енді асығу керек керісінше. Сондықтан кейде ойлайсың, мысалы біздің мемлекеттік тіл қазақ тілі деп жарияланғанына 23 жыл болды. Содан бері әлі сол биікте көре алмай келе жатуымыз осы қанағаттандыра ма? Мысалы мені қанағаттандырмайды. Мұндай заттарды санай берсек ол жетеді, бәрі толып жатыр. Сондықтан мен негізінен сын көзімен қараймын бүгінгі қоғамның даму бағытына, бағдарына. Бірақ енді сын көзімен қараймыз деп отыра алмайсың. Әркім қолдан келгенше өзінің бір үлесін қосу керек. Әдебиетшілер әдеби жолмен, жазушылар жазушылықта тек шындықты көрсету керек. Бұл өмірді дамыту үшін шындықсыз болмайды. Бізде әлі сол әлгі үлкендерге бас ию, билік басындағыларға бас ию деген бар ғой. Бірақ ақиқаттан үлкен ақсақал жоқ. Әлгі Аристотельдің сөзі бар,
Платон менің досым, бірақ ақиқат бәрде бектігін жазушыға кіреді осы болу керек. Жазушы тек ақиқаттыға ғана жүгіну керек. Сонда ғана әдебиет дамуы мүмкін, әдебиет халықтың санасына ықпал жасауы мүмкін деп ойлаймын. Мына қазіргі мен ойландырдым басқа бір жағдай. Мына қазір Ресей мен Украина елінің арасындағы мына соғыс. Оған қарағанда біздің әлгі бас езушілік, әлгі үлкен кісіге ол түкке қалмайтын нәрсе. А мынау мінекей екі ағайынды. Ал ана журналистердің айтқан сөзін тыңдап отырсыз ғой сіз. Бір-бірін жамандаған кезде таң қаласың. Ертең бұл бізге әсері қандай болуы мүмкін? Ол енді Украинаға жағдай үлкен қасірет, үлкен трагедия енді. Оның ең жаманы сол Украинадағы сценарий бізге келмесе екен деген. Мен әңгіме сол. Өйткені сондай жағдай дәл бізде де бар. Біздің ішімізде де сол ұлттың Ресейдің жанашырлары жетеді ішімізде отырған. Енді Украинаға орыстар да жақын кім бар еді? Ең туыс. Солардың өзі қазір тастаққа болып отыр. Айтпаңыз. Сондықтан біздерде мен ойлаймын бізде әуелден тәуелсіздік алғаннан бастап осыны стратегиялық жоспарға енгізу керек еді. Бізде солтүстік облыстарда орыстар көп. Оны несін жасырамыз, ешкімге де құпия емес. Соған демографиялық баланс жасауымыз керек еді. Сырттан келген оралмандар жіберу керек еді. Ауыл шаруашылығы желеу етіп сол жақта қазақтарды топтастыру керек еді. Сол арқылы ең болмаса 50-де 50 ма, әлде басқа ма, сонда бір демографиялық баланс жасай алған кезде қазір кішкене сенімді болып отырар ма едік. Қазір бір қыл үстінде тұрғандаймыз. Құдай сақтасын, ертең мысалы солтүстік облыстаға келіп, алар әлгі Украинадағы жасаған жасайтын болса, біз тыпыр етуге шамамыз келмеуіміз мүмкін. Қайта украиндықтар тентектеу, олар өзі үлкен батыл халық екен, біздің үніміз шықпай қала ма деп қорқамын. Менің қорқатыным осы. Ал енді журналистерді айтып отырсыз жаңа бірін бірі жамандайды деп. Меніңше журналистердің үлкен кемшілігі ол бірін бірі жамандау емес, бірін бірі жамандау бола береді. Ол шындықты айту. Шындықты айту керек. Болған оқы, мысалы... Әр адам өзі баға береді соны. Әр баға береді. Мен осы атын айтпай қойып, өткенде бір депутат бір өзім танысын мен айтсын. Украинаны жамандайды. Как будто анау неге Россияның басып көргені Украина кінәлі екен. Басында отырған адамдардың бәрі бір қылмыскерлер екен. Қысқасы Россияның бүкіл телевизиясында айтып жатқан әңгімелер ғой. Соның бәрі бізге келеді. Біздің санамызға әсер етеді. Соның бәрі біз қайталаймыз. Ресей қай мемлекет жамандаса біз де жамандаймыз. Ресей Европаны жамандайды, ақш жамандайды, біз де сол жамандаймыз. Ол Европа мен ақш бізге қандай қауіп төндіріп отыр? Біздің тілімізге көз алартып отыр ма? Біздің территориямызға көз алартып отыр ма? Сайлауды дұрыс өткізуге келмеске не айтып отыр олар бізге? Сондықтан бізге мынау Ресейдің ықпалына құтылу керек дейді. Оның бір жолы біздің мынау ақпарат құралдарын ұлттандыру, ұлттық бағытқа қалыптастыру. Жақында ғана мен Бакуда болдым. Иә. Бакуда болып қонақ үйде отырғаннан кейін қараймын ғой телевизорды. Сөйтсем өзі бір 34 канал екен мен отырған неде. Соның бір 4-5-еуі ғана, 4-еуі ме 3-еуі орысша, сол тағы да бір соншалықты түрікше қалғанның бәрі әзірбайжанша сөйлейді. Мен шалқамда сөйлеп жатырмын, мен осы біз өзіміз бір 5-6 канал ғой өзі деген жаққа қойсаң сөйлеймін. Содан басқа ештеңе жоқ. Ал одан кейін біз төке анау иә алма кімге Жириновскийге ана Лимоновқа, Сванидзеге бізде ешкім баға беріп жатқан жоқ оларға айтып отырған сөздеріне. Тойтарыс беріп ешқан атмосфера қалыптасу керек. Егер бізде телеканалдар көбірек болса, аналарға кішкене қарсы тұруға бір мүмкіндіктер болады. Біз олармен күрескеннен гөрі өзіміздің халықтың санасына аналарды айтқан жаман пиғылдар еніп кетпеу үшін өзіміздің адамдар үшін күресуіміз керек. Солардың дұрыс ойлауы үшін. Солар жағдайды түсіну үшін. Төке, біздің осы жерде біздің зиялылардың белсенділігінен емес шығар деп ойлаймыз барлығы. Қайда біздің белсенді зиялыларымыз? Зиялыларды қалай сыйлаймыз десең де еркіңіз бар. Мен енді зиялыларды 100% жоққа шығара алмаймын, бірақ көпшілігінің
қауқарсыз екенін түсінемін. Соның бәрі жаңа айтып отырмын ғой. Бір жасқан шақтық ұнамай қалам ба, жоғардағылар ұнамай қалам ба деген секілді. Жоқ, мен айтайын, қазір ондай пиғыл жоқ. Ай, осы балдарыма тиіп кете ме дейді, немерелеріме тиіп кете ме дейді. Енді жұрттың бәрі, сіз де, мен де, ол да, бәріміз тек сол ойлай беретін болсақ, онда бұл қоғам қалай дамиды? Қалай қалып басады ұлттық сана? Сондықтан белгілі дәрежеде бір батылдықтар керек. Батыл ойлардың бәрі дұрыс болмауы да мүмкін кейде. Бірақ батыл ойларды айту үрдіске айналған кезде руханият дами бастайды. Менің ұғымымда осы. Төке, енді біз көріп қалдық Мұхтар Әуезовті, Ғабиден Мұстафинді, Ғабит Мүсірепті, Бауыржан ағамызды. Баяғыда есімде бар, Бауыржан ағамыз алға кіріп келген кезде деп бір дауысын шығарды, бәрі тіп тыныш отыра қалатын еді. Санасатын еді билік. Бүгінгінде билік Әбіш Кекілбаевпен, өзіңізбен, кім Дулат ағамызбен санаса ма билік? Мен білмеймін, билікпен билікті сұрап көргенім жоқ, мен санасасыз ба, санаспайсыз ба деп. Жоқ, ол сізге байланысты емес. Менің міндетім қолымнан келгенше шындықты айту, өзімнің арымның алдында таза болу, өзімнің жауапкершілігімді өзім алдында, қоғам алдында жауапкершілігімді сезіну, сондықтан екі сөйлемеуге тырысу, бірде былай, бірде былай, ол менің өзіме байланысты. Сондықтан оны әркімнің өзінен сұрау керек. Төке, енді сіз көп жыл орталық комитетінде жұмыс жасадыңыз. Иә. Димаш Шахметұлы Қонаевпен бірге. Ал сол кісінің есімі бір ауылдың, қаланың, бір патшалықтың да есімі берілген жоқ. Мен айтайын деп отырғаным. Иә. Сол кісіге құмған ұстап, қолына су құйып жүрген жігіттер балдардың арқасында ауыл есімдері беріліп жатыр. Енді ондай бір қайшылықтар бар болу керек. Мен енді Димекеңмен былай араласқан адам емеспін. Тек орнымнан түсіп қалғаннан кейін Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы есебінде марқұм Сайын Мұратбек екеуміз барып, одан кейін бір жеке барып екі рет сөйлестім. Ол кісі менің байқағаным алды кең. Қазақы мінезі қалған бойында. Әрден ойлайды, сабырлы кісі екен өтесі. Маған өзі ол жаққа қатынады. Бірақ, бұл енді адамгершілік мәселесі бір бөлікте дүние таным деген бар ғой. Не? Азаматтық принциптер. Сол тұрғыдан келгенде әлде сол советтік нелер басым, элементтер басым екенін байқадым. Бір екі мәселеге кішкене таласып тауласып қалдық. Ол кісі енді өз кезінде сол үкімет мемлекетті басқарғаннан кейін әрине сол кездегі саясатты белгілі бір дәрежеде қорғайды. Иә. Мысалы айтады, ол біздерде қазақ мектептері жабылды деп жатады. Ол ондай болған жоқ. Бізде әлгі бір үлкейту, укрепление дейді ғой, кеңейту ғана болды. Біз қысқарған жоқпыз деп айтты. Сосын енді мен де ол кезде жастау кезіміз кішкене қызуғандылау. Мен де Димеке жарайды айтқаныңызға сенейік, бірақ қазір статистика бойынша қазақтың 40% қазақ тілін шамалы біледі, немесе білмейді деген әңгімелер шығып жүр. Ал енді қазақ мектептері ешқашан жабылмаса, баяғы алтында тұрса, онда жаңағы қазақ тілін нашар біледі 40% көктен түсті ме, қайдан келді деп сөйледі. Соған сол кісі жауап бере алмады. Тағы осындай бір ситуациялар болды. Сондықтан мен бұрынғы совет үкіметі үстіндегі басшыларды тым көкке көтеріп мақтауға қарсымын. Мен тек бір ақ адамға тоқтаймын, ол Жұмабек Тәшенов. Жұмабек Тәшенов ұлт үшін күресе білген және ұлт үшін құрбандыққа баруға болатынын көрсеткен адам. Біз оны айтпаймыз, Тәшенов бір тасада қалады, қалған басшыларды аспанға көтереміз, айтамыз, бүйтеміз. Менің позициям өмдегі осындай. Мен досым бар, Сабыр Қасымов деген. Білесіз ғой. Yeah. Сабыр Қасымов, білесіз ғой. Білем, білем. Осындай позиция, сіздің позицияңыз. Yeah. Әй, совет
партия қызметкерлері маған айтпады. Yani, onlardan da Allah siyahlıların açsın bakan dedi. Onlardan da boyları da bar çıkar. Onlardan da sisteme de bulgandan giyin. İştikanda amal yok. Bu jürgen çıkar. Bırak şimdi onlar da kökü götürür için bir spolu kurak koy. Spolu kurak koy. Tersedip de sağa sekildi. İster bunu kurak koy. Al. Onda bulmağandan giyin. Kuray tur. Bedel. Ol gizli. Al biz sol. Allah siyahlılarına. Hürmet kursu çatır mısın? Allah siyahlılarına. Layıkta kürmet kürsetip etken yokmuz. Eğitim ayıtabiz. Onun özünde de şamalan baktab. Ben özüm bile, prezident ekipçisi bir gün gizde Alaş'tın, Alaş'a olsa Aslan'dan ülkeyi eskirti şorunda dedi. Son olsa koydurmak. Semih'e apardı mı? Sonra bir deyin kıldı. O ne istiyorsun yani? O kimdeki neler bilmiyorsun yani bir deyin. Bir yerde bir kres koyulup bitti. Her kadar yürümeydi. Әйтпесе, Алаш зиялыларында өзі макет жасалған, өзі бәрі дайын тұр. Ақшасы төленген, үкіметтің шешімі болған, сол дайын тұрған затты болды. Енді оның ар жағында індетіп көргенім жоқ. Ол кезде білем айтып, сол кездегі мемлекеттік қайтсау деп айтылады. Ал егер сол тоқтатқан болса, ел басына дұрыстап жеткізе алмады деп айтуға болады ғой. Енді оған толық айта алмаймын, енді өзгесе ол көкледе болған жоқ. Ел басы оған қасы болмайды ғой. Жеткізіп түсіндіру керек қой, әңгіме суда ғой. Әрине ғой, ол кісіге жеткізу керек. Ол кісіге дұрыстап түсіндіріп айту керек. Енді ол кісі неге қарсы болуға тиісті, мен оған түсінбеймін мысалы. Енді төке, министр болудан қолынан басқа ештеме келмейтін бір образ жазыпсыз. Соның бір күндік өмірін көрсетіпсіз. Bir gündük ömrün. Ben sırağım, ol kim? Ol endi. Prototipi kim onun? Tiptik bilin o. Bırak, ministerlikten tüskün gün infark alıp kaçısı bulan adamlar var. Sol gözlerde. Budan tuatı korkundu, adam kizmetti kuluna inalgan degen söz koy. Misalı, Goethe'de var, adamın неге Фаустқа, Мефистофельге, шайтанға жанын сататын. Сол секілді ғой, біздің совет үкіметінің тұсында да осы қызметке берілу, үкіметке берілу, мансапқа арын, жанын сату. Ондай жағдайда ол адам ешқашан да ұлттың мүддесі үшін күресе алмайды. Ал қазір бар ма? Жағдай ма? Иә. Әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Себебі бұл мансап қорлық деген, пайда күнемдік деген, мейірімсіздік деген, өзімшілдік деген. Бұл енді әуелден адамның табиғатында болатын нәрсе. Адам сонымен күресу керек. Сонымен күресу арқылы белгілі бір өзінің азаматтық биіктікке көтеріледі. Ал онымен күреспесең, жаңа инстинкттің ықпалында кете берсең, сол кәдімгі ақылды хайуан болып жүре бересің. Төке, мына сіздің бала шағыңызда ел аузында бір сөз болды. Малин көп берген байталды Хрущев келіп тартып алды. Қайталды дейді. Қайт жоқ. Қайтарған қарсы деген. Қайтарды. Сол сияқты бүгінгінде ауыл жерде айналасындағы жерінен айырылған. Әлгі берген пайынан айырылған ағайындар отыр. Кім қайтарып береді деп не айтар едіңіз сіз? Ол енді негізінен жасап отқан біздің үкіметтің кемшілігі деп ойлаймын. Өйткені халықтың әлеуметтік мәселесін шешу үшін жер мәселесі деген негізгі үлкен рөл атқарып жатты ғой енді. Қазақтың жерден басқа несі бар өзі? Иә. Ол жерді алып алсаң азғантай малын қалай бағады, қалай күн көреді? Біз енді мен мына статистикаға сенбеймін. Ол статистикаға қарасаңыз, қазақтағы жұмыссыздардың саны бір онша үлкен емес, 1%. Иә. Ал шілменде қазақта жұмыссыздық өте көп. Бүкіл ауылға барсаң, жұмыссыздық қой енді листейді олардың бәрі де тегіс. Азғантай малын бағу ол бір қызмет емес қой ол бәрі тегіс. Ол бүгін бар ертең жоқ. Әсіресе мысалы мен мынау Қостанай жағындағы Торғай Жәңгелді ауданынан ол жердегі халықтың жағдайы өте ауыр.
Өте ауыр. Баяғыда мен бір Жармағамбет деген бір кісімен өлер араманын жазып жүрген кезде ұзақ сөйлескен едім. Ол кісі өзі кезінде милицияның бастығы болған екен, ашаршылықтың кезінде өте жақсы білетін еді. Сол айтып еді, Торғай ауданында, ол кезде Торғай ауданы ғой, қазір Жангелді ауданы. Аштыққа дейін 36 мың адам болды дейді. Аштықтан кейін 12 мың адам қалды дейді. Енді қазір қараңыз, өткенде біреулерден сұрасам, Жангелді ауданында қанша адам қалды десем, 12 мың адам дейді. Баяғы аштықтан кейінгі оқиға секілді қарап отырсаңыз. Соның бәрі жағдайдың нашарлығынан ғой. Әлеуметтік жағдай жақсы болса, неге қаңғып кетеді айдадаға? Ал оны кім жөндеу керек? Ол жеке адамның қолынан келмейді, ол биліктің ғана шаруасы. Әлгі Абрахам Линкольннің сөзі бар, мемлекет жеке адамның қолынан келмейтін шаруаны жасау керек деген. Енді оны сынаймыз, айтамыз, айтамыз. Ол құлаққа жетіп жатыр ма, жетпей жатыр ма, бір алланың өзі біледі. Жазушылар кездесіп тұрасыздар ма? Осы Астанада. Астанада осында филиалымыз бар, анда санда. Өзі біраз болып кетті кездеспеген, бірақ кездесіп тұрамыз. Мына анда-санда біз мына кітапханаға барады енді, ұлттық кітапханаға. Мына Әлібек кетіп қалды, одан да қалды. Шын айтайын. Иә, ондай да бар, иә. Адамына байланысты ғой өзі қазір. Енді қазір барып әңгімелесіп отыратын жер жоқ. Енді анау несіпбек отыр, оның өзі анау музейде. Ол анда-санда шақырады. Бір іс-шаралар болып жатқан кездерде, бірақ оның сыртында кіріп әңгімелесіп бір жерінде отырып кофе ішіп отырып осы болды ғой. Кезінде Москваға барсақ, Москвада ЦДЛ дегендер болды. Сонда жай өз бетінше келіп бір бірімен танысып әңгімелесіп отырады. Бір творчестволық шығармашылық атмосфера болатын. Ондай жеріміз жоқ. Өткенде осы бір Нұрлан Розайын айтып атты, Астанада бір жер алатын болдық, үй алатын болдық. Енді жазушылар сол жерде кездесіп отыратын дейді. Ондай болып отырса көрерміз. Енді Төке, өзіңіз шығармашылығыңызға көшсек. Жазушылық мақсатыңызға толық жеттім деп айта аласыз ба? Жеттім деп толық. Айта алмаймын. Өйткені себебі орындалмаған қыруар шаруа жатыр. Өмір деген өте күрделі, не денсаулығым болмайды, не басқа болмайды. Сонымен сол ойға алған жоспарыңның бір 15% ғана орындасаң, ол адам өзімнің бүкіл арманыма жеттім деп айта ала ма? Айта алмайды. Сондықтан менің енді қалған бәрін орындауға ғұмырым жете ме, жетпей ме білмеймін, бірақ менің негізгі мақсатым өтірік айтпау. Өтірік айтпау. Өйткені себебі саған баға беретін кейінгі ұрпақ бар. Ол бәрін біледі. Оның білімі де артық, сенен бәрі де артық болады. Сондықтан мынау бүгінгі өмір сүрген кезде, не болмаса халықтың тағдырына байланысты пікір айтқан кезде, сен ол халықты жарылқайын деп ойлама, сен өзіңді ойлауың керек. Ертең масқара болып мені біреулер келер ұрпақта біреу мына кісі мынандай деген екен деген секілді сөзбен ғайбаттамай ма, тарихты қоқысында қалып қоймайын ба деп адам өзін өзі ойлау керек деп есептеймін. Сондықтан қолдан келгенше өтірік айтпау керек, шыттықты айту керек. Әрине шыттықты айту оңай емес. Ол кімге ұнайды? Ол ешкімге де ұнамайды. Ол баяғыда да ұнамаған, қазірде де ұнамайды. Бірақ қайтесің, шындықтың жолы сондай ауыр. Бірақ соған қарамастан сен шындықпен бірге болмасаң, онда үлкен арман, үлкен жазушы болам, халықтың адалы болам деген мұраттан бас тарту керек. Бұрынғы әдебиеттен нені қастерлеп, бүгінгі әдебиеттен қандай құндылықты қастерлейсіз сіз? Менің бұл туралы пікірім мынандай. Жалпы совет әдебиетін енді социалистік реализм деген тұрғыда. Совет әдебиетін мен толық мойындай алмаймын. Өйткені себебі совет әдебиеті шындық жазған жоқ. Әрине жекелеген шығармалары өз алдына жекелеген, оларды айтып отырған жоқ, мен тұтастай алып отырмын. Совет үкіметі тұсындағы әдебиет шындықты жаза алған жоқ. Мысалы қазақ әдебиетіне келсеңіз, әдебиет шындықты жазу керек қой.
Sol gözdegi Sovet zamanı ornağından bastağan kezdegi kezeñdik alsañız şındık kaysı? Şındık ol alaştın kazaktın en bostandıgına ansağan alaştın tarihi küyrebet. Ol şındık kazaktın teñ jartısı kırğan açtık et. Ol şındık repressiya et tağı sol sıkıldı. Bırak sol bir bolğan joq kazak edebiyatında. Al endi negizgi şındık jazmağan edebiyatta keremet dep altı kasır dep айтуга менше ишкачтай болмайт. Рас жекелеген тулгалар болду. Энди Мухтар Әуезов өзү жеке турган нерсе. Бирок энди Мухтар Әуезовго да айтылатын сын бар. Энди биз миф менен өмүр сүргө болмайт. Башка табылуу бирөөгө табылуу деген болмайт. Айтып отурмун го, акыйкатта бекиштиги жок. Мисалы, Мухтар Әуезов Абай роман секилди бүкүл улуттун мактанышына айтылган Şarma yazgandan kiyin Üskün ürkün yazı degen ne degen nese ol? Eger ülken bilik nege atak derejege jetelme jürgen kezde jogarkı jakta bilikti riza kılam dep ädeyi bir saysatpen jazsa jarayty ol sol. Al endi anday biikke jetip algandan kiyin ürkünet yazı degen bizdin köngülümüzde ülken bir reniş tuwdu. Oylandık dizsiz ol. Senimiñdi azaytkandai boldu bär deñiz. Osularda açık aytuwimiz kerek. Одан еш кандай деп болмайт. Одан біз Мухтар Әуезовті келіспейміз ғой. Одан еш кандай етпейді. Мен осы пікірімді Абайға да байланысты айтқан. Қазір Абайдың шығармасын сыни тұрғыда сараптап, талқылап, дәлелдеп жатқан еш кандай жоқ, тек мақтау. Абайды не ғұрлым көбірек мақтасам, соғұрлым әйтеуір алға түсіп деп ойлайтын секілді. Ол Абайдың енді біздің рухани көсеміміз екені. Бәріміздің де сол Абайды оқу арқылы адам болып қалыптасқанымыз белгілі нәрсе жұрттың бәріне сіз. Бірақ бүгінгі жағдайда, бүгінгі өркениеттің несінде дәрежесінде отырып, мысалы енді орыстар Толстойды зерттеген кезде Толстойдың философиясында кемшіліктерді ашық айтады ғой осы. Біз де осылай қарауымыз керек қой. Абайдың халықты сынағаны дұрыс, ол кездегі халық өзі сынауға толық тұратын еді. Бірақ қазақтың басындағы барлық жамандық бәле тек қазақтың өзінің жамандығынан ғана болып отыр деген ойды айтуға болмайды. Ол болмайды деген себебі ол кезде де қазақтың жамандығынан болған жоқ. Ол кезде қазақ отардың жағдайында тұрды. Отарлау, отар елдің жағдайында тұрды. Не барады мектебі жоқ, не оқиды университеті жоқ. Ол қазақтың адам деп тек ұстай берген қайда барып оқиды ол? Сондықтан объективті жағдайды айту керек еді. Сондықтан қазіргі жағдайда да мысалы осы жағдайда да осындай неге қарау керек деп есептеймін. Төрен аға, соңғы сұрағым соған байланысты болады, екінші сұрағым менде егер болып жатса. Алланың алдына барғанда не сұрайсыз? Қандай көңіл күйде болар едіңіз сіз? Алланың алдына барғанда бірақ ауыз тілек айту қиын шығар. Бірақ дегенмен әйтеуір әр адам өз елінің перзенті. Сондықтан елді ойламай тұрмайды. Елдің амандығын айтатын шығарсыз. Рахмет аға. Осы сөзіңізбен біраз мына көрермендерге сіз ойлаттырдыңыз. Енді Астана туған күні мереке көрермендерге бір құттықтап айтсаңыз, лебізіңізді білдірсеңіз. Енді көрермендер Астана деген енді қазақтың тарихындағы үлкен бір жаңа қала болып жатыр. Алғашқы біз 97 жылы осында келген кезде бір үлкен бір деревня секілді еді. Одан бері өзгерді, сипат өзгерді. Енді осы әдемі қалаларда, әдемі үйлерде тұратын халықтың ішкі жан дүниесі де әдемі болса екен деп адамгершіліктері кісіліктері кеміме әрі қарай арта берсе екен деп тілеймін. Рахмет. Бүгінгі көзқарастың қонағы болған жазушы, мемлекет сыйлықтың иегері, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Төлен Әбдік. Келесі кездескенше аман сау болайық, құрметті көрермен. Ал сізге көп рахмет келгеніңізге. Рахмет. Кеттік.